шақырым шауып қойды. Ол аламан бәйге 71 шақырым. Артқа, артқа. Екі ат қатарласып келеді. Ал, құрметті ағайын, қараңыздаршы, мына тұлпарлар мен 70 шақырым шауып келдім деп тұрған тұлпарлар емес. Ей! Қасқа, қасқа келе жатыр. 70 шақырым, 70 шақырым. Қасқа алды, қасқа. Е, мына көгершін емес па? Мінекей, ағайын, жүлделі үшінші орын, 30-шы номер. Халықтың алдында бір өтіңіз. Құрмет, қошемет соғып қойыңыздар, ағайын. 70 шақырым таңғы 8 шауып келе жатырған балалар. Жетекте. 71 шақырым ат болдырып, жетекке алып жатыр енді. Е, қинамаңдаршы, барады ғой. Анау келем дегенше барады су. Байытып, қаншама күнгі төккен тер мәренің тұсына жақындаған кезде 31, 31-ші номер төртінші болып жарыс жолын аяқтады. Газель шықсын, Газель автокөлігі шығайық. Мініп алса, е, міне. Сегізінші номер жарыс жолын бесінші болып аяқтады. Анау бала, анау келді. Бесінші орын. Жеті келеді ғой анау. Жетектеп келді. Жеті келеді ғой анау бала. Енді жаяу бір бала келе жатыр. Анау алты келеді, мына бес қой, иә, біткен. Ол жетінші келетін шығар ол бала. Жеті бала, жеті келеді ғой. Ана ат озып кетеді оны мына. Мынау аттың алдында бір бала жаяу жүгіріп келе жатыр. Жүгенін қолына ұстап. Ана жақта біреу келе жатыр ғой. Ағайын, жарыс жолын төртінші болып аяқтаған Ақтөбе облысы Хромтау өңірінің тұлпары Көктөбе ауылы, аттың лақап аты Е, міне, енді жаяу жүгіріп. Давай! Давай, давай, шамал қал! Жүгір, жетіп ал! Ой! Ой! Алды! Ат жоқ, бірақ шабандоз келді, ат жоқ. Еркін шауып кетті. Неге басында Алты жібермеді? тұлпар алдарыңыздан өтті, жеті тұлпар алдарыңыздан өтті. Ал енді қазір сегізінші тұлпарды күтіп отырмыз. Құрметті ағайын, бұл ат баптау да оңай емес. Ат баптау да бір тамаша төзімділікті, сабырлықты қажет ететін дүние. Сондықтан қаншама күн, қаншама түн кездіріп, бүгінгі жарысқа баптап әкелген ат белгілердің еңбегі де ақталып жатыр, шабандоздардың арман мақсаты да ақталып жатыр. Мінекей, ағайын, алдарыңызға тағы бір тамаша тұлпардың қарасы көтерілді. Кеуде номері қазір жақындасын. 39, 39. 39-ы. Қазақ ат қой мынау. Тоғызыншы орын. Тоғыз бала, сосын мынау он. Мынау 10-шы орын. 15, 10-шы орын. Иә, дейді. 11-ші орын. Болып келген 65-ші номердегі Ақ білек атты тұлпар, ат иесі Нақпаев Айсұлтан, бапкері Нақпаев Айбек, үстіндегі шабандозы Әли Сайран. Ат Ақтөбе. Қаласынан келіп отыр. Ду қол шапалақ, құрмет, қошемет. Ұлы аламан автокөлік Ақтөбе қаласына кетті. Мына 12-ші атта, 11-ші атта, сол 11-ші орын, 11-ші орын. Мінекей, ағайын, Серке үлкен шеңберден шықты. Ал енді жан жағынан жармасып тартып жатқан Қоскөбе команданың үздік төрттігі. Ана жақтан тамақ сатып алып жеп жатсақ, кей жерде тегін, тегін тамақ беріп жатыр.